Қайырлы күн, құрметті көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде талқы отбасы бағдарламасы. Бүгін біз ауылдың келіндері жайында әңгіме қозғаймыз. Сіздерге қойып отырған сауалымыз: ауылға келін болу оңай ма? Сұраққа қатысты қандай да бір ой пікірлеріңіз болып жатса, хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 410936, қала коды 87282. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Нұрым ауылының тұрғыны Назгүл Қуанышқызы және Талдықорған қаласының тұрғыны Жанар Бураханқызы. Енді көрермендерімізге түсінікті болу үшін айта кетейік, біздің Назгүл апайымыз Нұрым ауылына 21 жасында келін болып түскен екен, және әлі де сол ауылда тұрасыз, иә? Енді сізден артық сол ауылдың жағдайын, ауылдың келіндері жайында сізден артық айтатын адам жоқ шығар. Өзіңіз барлығын білесіз. Айта кетсеңіз, ауылдың тірлігі, ауылға келін болудың қиындығы мен қызығы. Енді ауылға келін болу оңай шаруа емес енді. Неше жасыңызда келін болдыңыз? 21 жасымда келін болып түстім. Мен ауылға келін болып түскенде, ауылға ғана емес, мен басқа елде туып, басқа жерде жүріп, келін болып осы жаққа түстім. Яғни көшіп келдіңіз басқа елге? Қай жақтан көшіп келдіңіз? Көшіп келгенде өзім жұмысқа келдім, Монғолиядан келдім 21 жасымда. Содан осы жаққа келін болып түстім 21 жасымда. Қай ауылға түстіңіз? Нұрымға. Нұрымға түстіңіз? Е, Нұрымға келін болып түсіп, содан бері сол жақта тұрам. Енем қолында 4 жыл тұрдым. Енемнен көп нәрсе үйрендім. Ал енді ауылға келін болып түскенде мен өзім чабанның қызы болғаннан кейін аса көп маған қиындық туғызған жоқ. Енді сонда да келін болып жаңа түскен адамға оңай емес қой. Енем бәрін үйретті. Енем өте жақсы кісі болды. Қазір 94 жаста. Әлі де енеңіз бар? Енем бар, иә. Әлі де көп нәрсені үйренеміз енемнен. Енемнен көп нәрсе үйрендім. Нан аштыруды, қалай не қылуды, бәрін үйрендім. Енем үйретті. Жанар бізде қаланың тұрғыны. Иә, Талдықорған қаласында туып-өстіңіз бе, әлде ауылда? Ауылда, Нұрмолда Алдабергенов деген ауыл бар бізде. Сол жердің тумасымын. Осы жерге келін болып түстім. Енді бір қызығы, қазір кезде қыздар көбісі ауылға келін болудан қашады. Ал қазір бірақ сен қалаға келін болып түстің, иә? Егер де сенің жолдасың мысалы ауылға барып тұрайық десе, сен келісесің бе? Әрине келсем, себебі ол кісіні сыйласаң, жақсы көрсең, меніңше қай жерде тұрсақ та бірге болса болды деп ойлаймын. Яғни ауылдан қашпайсың, иә? Жоқ, себебі мен ауылдың қызы болғаннан кейін меніңше маған қиындыққа. Ауылдың тірліктері, яғни сен үшін барлығы үйреншікті жақтай, күнделікті көріп өстің, иә? Назгүл апай, сіз қалай ойлайсыз, неге қазір көп қыздар ауылға келін болып түскісі келмейді? Қиындықтан қорқа ма, жалқаулық бекен, не себеп деп ойлайсыз? Енді қала бәрі оңайға қарай жүгіретін шығар. Енді қанды ауылда да өте жаман емес қой. Ауылда табиғи заттар көп мысалы. Бәрін өзіміз қолдан жасап аламыз. Мен тауда да тұрдым. Тауда 17 жыл тұрдым мен. Тауда? Е, тауда. Тауда жаңағы көп заттар таза ғой, табиғи. Қазір енді 2-3 күн келсек, қаланың ауасы қысып тастаймыз, сөйтіп шыдамай кеткіміз кеп тұрады ғой біздің. Ауылдың ауасы таза. Сол жас келін болып түскен кезде, енді тауда тұрдым деп жатырсыз, сол кезде армандамадыңыз ба? Көбісі мысалы жастар армандайды, қалаға кетсек екен, қалада тұрсақ екен деп. Басында енді армандадық қой, қалада тұрсақ, қалада жүрсек деп. Сонан кейін біз үйленген кезде кеңес одағының заманы болып та кішкене қиыншылықтар болды ғой. Иә. Сонан кейін малға шықтық. Малға шығып мал бақтық. Малдың да жақсылықтар болды. Ол жерде мынандай жарқырап тұрған свет жоқ. Баратын, қонаққа баратын жер жоқ мысалы. Онда да өзіндік нелері бар, таза ауа. Мысалы далада ұшқан құс сияқты ғой, кең дүресіне. Тамақтардың, тағамдардың барлығы таза дейсіз ғой. Еті бар, сүті бар, ірімшігі бар, айраны бар. Бәрін өзіміз жасап аламыз қазір. Қонақ шақырсақ ірімшікті жасаймыз. Мысалы сүттен неше түрлі тағамдарды жасап,
қоямыз, соның өзі бізге өзіміз қолымыздан жасағаннан кейін, ол бізге өзімізге сондай бір не береді бәрін. Е, мен де осын жасайды екен ғой деген сияқты. Бәрі таза болғаннан кейін сондай енді. Ауылда да жаман емес, жақсы жерлері көп қой мысалы. Ақша жоқ болса да мысалы талай күн өмір сүріп жүре беруге болады ауылда. Бәрін өзің жасап аласың. Тіпті қонақ шақырған кезде де ауылда барлығы қолынан жасап, сөйтіп дастарханға қоясыздар бар заттарды. Енді ауылға келін болып түскен қыз бала не ұтады деп ойлайсыз? Несімен ұтымды ауылға келін болып түскен? Ауылда жаңағы көп нәрсе өзіме жақсы сияқты. Мысалы мен басқа елден келсем де ауылдағылар мені қалай алақандарына салып әлпештейді қазірдің өзінде. Мен енді ана болдым бәрі не ақылшы бір ауылдың. Және кейде біз балаларға ұрсып жатамыз ғой. Енді сен туғанда өзіміз қалай қуандық деп мысалы бір ауылдың баласы жаңағы тәрбиелегенде бәрі тәрбиелейді ғой бір ауылдың баласын. Енді жалғыз өзің ғана тәрбиелемейсің. Бір адам ғана мысалы бала туса бәрі тәрбиелейді. Ауылда жақсы ғой, бәрі үйім төл, әйбат. Е, қаражат жағынан да ұтымды. Деп ойлаймын енді өзім. Енді Жанар, жас келінсің ғой, 3 жыл болды е саған? Келін болып түскеніңе. 4 жылдай болды е. Құрбыларының арасында сондай бір бар ма? Ауылға келін болып түскен, немесе құрбыларың мүмкін айтатын шығар, ауылға келін болғым келмейді деп. Құрбы болғанда көбісі қалаға үйленген адамдар. Бірақ ауылда ондай адам жоқ қойын, ауылға тұрғым келмейді деп айтатын. Яғни құрбыларың көбісі? Иә, өздерінің өмірлеріне риза сияқты меніңше. Қалада тұрады құрбыларың бар. Қалаға келін болып түскен. Бір өзің құрбыларың арасында болмай ма сонда? Мен мысалы ауылдың жігіттерімен мен жүрмеймін, өйткені мен ауылға келін болып түскім келмейді, сиыр саумаймын, май шайқамаймын деп айтатын. Ондай болады. Ол көбінесе жаңағы қалада туып өскен, қалада тұрған сондай қыздар әрине солай айтады. Себебі күнделікті жаңағы үйреніп қалды ғой ол кісі мысалы осындай жерде тұрғанға. Сондықтан да бар ондай адамдар айтатын негізі. Яғни ауылдың тірлігінен қашатындар болады иә, бар, қорқады. Иә, бірақ меніңше адам қай жерде тұрса да сол жерге үйреніп кетеді, адаптация деп айтады ғой. Сондықтан да қорқудың қажеті жоқ сияқты. Назгүл апай, сіз айтыңызшы, келін болып түскен кезде сиыр сау, май шайқау дегенді білдіңіз бе? А мен енді білдім. Білдіңіз? Иә, өйткені өзім шабанның қызымын ғой. Білмегенімді енем үйретіп отырды. Енді ауылдағы қаражаттан қысылмайды ғой көп. Ауылда бәрі өзіңде. Мал бар. Иә, мал бар, бәрі өзіңде. Енді сол жағынан ұтатын шығар енді. Ауылда енді байлық көп қой, айналаңа қарасаң бәрі байлық қой ауылда. Кең дала. Иә, ауылда бәрі байлық қой. Ауылда дейміз, біз тауда тұрдық. Жаңағы жазда қиды ойып жинап аламыз, қыста жағамыз. Көмірге ақша демейміз, мысалы көп нәрсені солай ұтуға болады ғой. Ауылда байлық көп. Ауылда бар байлық ауылда дейсіз ғой. Бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Жалпы өзім қаланың келінімін. Бүгінгі тақырыптарыңызға байланысты пікірімді айтайын деп едім. Ауылға келін болған менің өзімнің құрдастарым бар, құрбыларым бар. Бірақ ол кісілер қазір шыны керек байлық бәрі ауылда, мал бәрін қарайды, бала шағалары бар, құрт майы азы кіріш аузынан үзілмейді ғой былай қарасаң. Бірақ өздеріне қарамаған, беттері әжім, шаштары ақ, тістері сынған, былай бір сөзбен айтқанда кіртиіп кетті, менен 8-9 жас үлкен сияқты көрінеді.
Біз қалада тұрып та сол ақты жейміз, қолдан жасалған ақты сатып аламыз сол ауылдан келген табиғи өнімдерді. Бірақ мен ойлаймын, ауылға қарағанда қалаға келін болған анағұрлым тиімдірек деп. Зачем өміріңді сарп етіп, оны құртып біреу үшін өмір сүріп, сен бірақ рет берді өзің үшін өмір сүр. Келін болсаң да сен келіндік қызметіңді атқар, бірақ енді олай міндетті түрде ауылға барып жаңағыдай өз-өзіңе қарамай бүкіл жаныңды сал деген мен келіспеймін өз басым. Ана келіп отқан қонақтарға да айтайын дедім, сіздердің де пікірлеріңіз сондай ма? Жалпы не береді ол сіздерге? Не ұтасыздар деген сияқтышы? Сізге бір сауал, егер де сіздің жолдасыңыз сізге ауылға тұруға ұсыныс жасаса, келісер ме едіңіз? Жоқ, мен жолдасым ұсыныс жасамайды да. Егер жасасашы енді, өмірде бәрі болуы мүмкін. Қалада оның жұмысына ауылдағы жер сәйкес келмейді. Егер жеке кәсіпкер боламыз, ауылға барамыз, осындай-осындай тұрасын десе, мен қаладан ұялып беріп қоя, қаладағы үйімде тұра беремін, ауылға тек жаңағыдай басқарып, өйтіп-бүйтуге ғана барып келемін. Былай ояққа шаруаларды қазір ақша, дамыған заман, ақшамен ғана жұмыс жасау керек. Сен кез келген адамды апарып қойсаң, сен ауылында сиырыңды тауып, сол пасудан жұп, сол тамағын жасап береді ауылдағы қызметшілерге. Менің күйеуім ол ауылда тұрса бір екі күн қонып қайтар шаруасын. Бірақ мен барып тұрам деп келіспеймін. Мен солай өзім шешкеп қабылдадым. Еш уақытта ауылға қара жұмыс үшін баруға тұрарлық нәрсе емес деп ойлаймын. Енді келін болып қыдырып, немесе жаңағыдай болып кәсіп ашу үшін барсаң, әрине таптырмайтын жер ауыл деген. Мал шаруашылығымен айналыссаң, ауыл шаруашылығымен айналыссаң. Егер ондай шаруашылық жоқ болса, бостан-босқа ауылда отырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жақсы, пікіріңізге рахмет. Міне хабарласқан бұл келініміз ауылға тұруда мүлдем қарсы екенін білдік. Және көрерменіміздің айтқан естідіңіздер, тез қартаяды дейді. Бұл қаншалықты рас? Мысалы, көп маскалар қазіргі, мысалы, сатып алатын біз жаңағы кремдері болсын, басқа да маскалар болсын, сүттен жасалған дейді, қиярдан жасалған дейді. Ал ауылда барлығы бар ғой, барлығы таза. Ал қалада керісінше фабрик жейтін тағамдарымыз көбісі фабрикаттары бар, басқасы бар. Сіздер қалай? Енді ауылда менің енем 94 жасқа келіп отыр ғой. Бәрі қалаға берсе, қалаға қаша берсе, мысалы, ауылда кім жұмыс жасайды? Кім қалаға тамақ тауып береді мысалы? Сол кісі міне 94 жасқа келіп отыр. Әзір ине сабақтайды. Мен оған келіспеймін. Иә. Меніңше мысалы көп ауылда мысалы менде таныстарым бар, беттеріне маска, өздерінде жақсы күтеді ауылдың әйелдері, мейлі қаймақ жағады, ол да бір масканың түрі, иә, мысалы қиярдан түрлі маскалар бар. Сондықтан адамның өзіне күтуіне де байланысты шығар, иә, әйелдердің. Мысалы Назгүл апайымыз отыр, қандай әп әдемі, кім айтады ауылға талай 30 жылдан асты ма? 30 жылдай болып қалды, иә, келін болып түскеніне. Әлі де жап-жас көрінеді. Хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік. Мен Ақтөбедемін. Иә, тыңдап отырмыз. Иә, атым Шолпан. Мен жаңағы жауап қайтарған әйелдер, көрермен әйелдер, менің жаңағы мүлкіне қарсымын. Иә. Далалыққа барған келін, далалыққа бармаңдар. Далалыққа барған келіндер ол азып кетеді, тозып кетеді, беталды қатқарып атпар. Менен 9 жас кіші деп сүйдіп отыр. Ал енді мен 34 жыл қой бақтым. Соныменен 10 баланы тәрбиеледім, 5 ұл 5 қыз. Ал менің өз қатарымнан менің бет аузым қатпарып қалған ештеңесі жоқ. Мен өз қатарымнан көп әлдеқайда жақсымын. Ол әйелдің өзінің күтіміне ертеңгі майын жағып не қылып тұрса, ауылдан бай жер жоқ. Дұрыс айтасыз. Ауылдан бай жер жоқ. Қалада отыр жаңағы рахмет, біздің міне Ақтөбеден біздің апамыз хабарласып, жаңағы келімізге өзінің қарсы пікірін білдіріп жатыр. Қой да баққан екен, яғни ауылдың жағымды жақтары өте көп. Иә, байлықтың бәрі ауылда ғой. Адамның өзіне байланысты деп ойлаймын мен. Өзін қалай күтсе, мысалы қалада тұрып та қартай кетуге болады, неге тек қана ауылда? Адамның өзіне байланысты. Сіздер өздеріңізді ауылда қалай күтесіздер? Бұл сұраққа жауап бермес бұрын қоңырау қабылдап алайық, одан кейін жауап береміз. Қайырлы күн. Алло. Сәлеметсіз? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Иә, біз сізді тыңдап отырмыз. Пікіріңіз қандай? Саламатсыз. Мен өзім Көксу ауданынан Балтық би ауылының тұрғынымын. Атым Азамат Қисметов. Мына жаңағы айтып отыр ғой, ауылдық
жерлер деп. Иә. Yeah. Ол ауылдық жерлер мысалға қазір бәрі жерлерде жағдай жасалған. Мысалы, Балтық би ауылында пәтерлі үйлер бар, этаж үйлер. Жер үйлер бар. Ол жақта жағдайлар бәрі жақсы. Ол ауылдық жерлер деп сіздер айтқанда адгонды жерлерді айтып отырсыздар ма? Сол кішкене түсініксіз болып тұр да. Біздің бүгінгі тақырыбымыз ауылдың келіндері жайында, ауылға келін болу оңай ма, қиын ба деген сондай тақырыптың төңірегінде. Мысалы, қазір ауылдық жерлерде, мысалы, Балтық би ауылда Талдықорғанның деңгейі секілді ғой. Иә. Иә, хабарласқан көрермендер көпсіні Шалғайда, Шалғай жерлерде орналасқан ауылдарды, ауылдарда келін болған. Әрине, енді ана Талдықорғанның қыздары мысалға ауылдық жерлерге адгонды жерлерде барса, олар тұра алмайды. Тұра алмайды, иә, дұрыс айтасыз. Сіз өзіңіз үйленгенсіз бе? Жоқ, бойдақпын сол. Бойдақсыз. Талдықорғанның қыздарына осы ауылға келесіңдер ма десем, үйдің кенжесімін, атамнан мен тұрам десем, бәрі қаша ма? Нетіп қалады, тілдер күрбеліп қалады, соның арқасынан мақтап-мақтап шығарып салам. Аха. Неге қашады қыздардың көбісі ауылдан? Білмеймін, мына енді Талдықорғанның қыздары ұнайды да маған, олар жаңағы әдемі, өздеріне қараған сондай да. Ауылға десем, жоқ, ауылдан қаша ма, ауылға келгеннен әлде ата енеммен тұрам деген соң ба, сол көп жағдайда ана ата енеммен тұрам деген соң қашады ғой, соны түсінбей жүрмін әлі. Жасым деген 27-ге келді, әлі үйрене алмай жүрмін. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Жасы 27. Егер бірақ сіз өзіңіздің сізді нақ сүйетін қыз табылса, ол ауылға барудан, ауылға келін болудан қашпайтын шығар деп ойлаймыз. Әлде өзіңіздің сүйіктіңізді кездесерсіз, иә, кездестірер. Жаңа айтып жатырмыз ғой, өзін өзі күтуге қарай бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Сіздер өздеріңізді қалай күтесіздер ауылда? Салондар бар ма сіздерде, мысалы Нұрым ауылында? Салон жоқ. Салон жоқ. Қалай күтесіз? Мысалы, әлде әпәдемісіз, жап жассыз? Енді ауылда тұрған адам кешке дейін бір ауылда тұра бермейді ғой, мысалы. Иә. Енді қалаға келеді, не ішіп жемімізді алып кетеміз, тамағымызды, сол кезде шашымызды жасатып аламыз. Енді шаш қырқатын қыздар бар ғой ауылда да. Бет күтіміне келген кезде, мысалы, үйдегі жаңағы үйдің, мысалы, маскаларын жасап жатады ғой, беттеріне қаймақтарын жағып, айрандарын, қиярмен, ондай маскалар жасайсыз ба жалпы өзіңіз? Жасадыңыз ба? Жоқ. Жасамадыңыз, иә? Жасамадым. Жасамадым. Одан кейін көбісі айтады, мына ауылды жерлерде ойын сауықтық орталықтар енді жоқтың қасы. Бұрынғы, мысалы, сіздердің кездеріңізде көп ауылдарда, мысалы, кинотеатр дегендер болды, иә? Киноға баратын. Қазір қалай? Бар ма? Мүмкін содан шығар жастардың көбісі. Содан шығар енді. Енді жастар соны енді өздері барып ұйымдастыруға да болады ғой, бар. Көп нәрсе жастардың қолында ғой, өздері ұйымдастыруға да болады ғой. Сіздің құрбыларыңыз не дейді? Жаңағы айттыңыз ғой, араларында құрбыларым бар, ауылға келін болып түскісі келмейді. Неден қашады жалпы ауылды? Ауыл деген керемет қой, барлығы бар. Әрине, енді менің ойымша, шын айтасыз, ол жерде қыдыратын жер жоқ деп айтатын жер, бірақ қазір меніңше бар, неге жоқ. Ақырын-ақырын ол жақтарда кішкене қалан деңгейімен енді тура бірдей келмесе де кішкене келе жатыр ғой. Сондықтан да көбісі енді сол ауылда тұрғанда қалай айтсақ, енді жаңағы тұрмыс тіршіліктен үйреншікті жағдай болмағандықтан ғана қашатын сияқты. Ойын сауық енді шыны керек жоқтың қасы ғой. Өз ауылымды айтатын болсақ, ол жерде жастарға жаңағы қазіргідей кешкісін отыратын жер ондай жоқ менің ауылымда да. Мысалы, қаладан ауылға келін болып түскендерге ене қандай көмек көрсету қажет? Яғни ауылдан егер келін түсіретін болса, яғни ауылдың қызы үшін мүмкін тез үйренісіп кетеді, иә, сол ауылдың тірлігіне. Бірақ қаладан келін алған кезде ол қиын болатын сияқты. Ол өйткені ондайды көрмеген. Жоқ, енелері жақсы болса бәрін үйретеді ғой. Ондайлар да бар ғой, мысалы, көп енелері үйретеді бәрін. Яғни енеге байланысты ғой. Енеге үйретеді енелері бәрін.
әңгімемізді одан кейін жалғастырамыз. Тағы бір көрерменіңіз бар. Қайырлы күн. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз, Ерман. Сәлеметсіз. Мен өз ойымды білдірейін деп едім. Тыңдап отырмыз. Мен Ескелді ауданы Шұбар ауылынан бейбіт Ілияс хабарласып отқан. Ауылға келін болу оңай ма деген сауалымыз сіздің? Ауылға келін болу оңай ма дегенде ол кезде мен ойлаймын, ауылға келін болып түскен ол өте керемет. Өйткені ауылда қазір бүткіл жағдайлар жасалған, бәрі бар десем де болады. Қаланың жағдайынан асып түспесек кем болмаймыз. Өзіңіз үйленгенсіз бе? Жоқ, мен жасым 21-де, әлі үйленген жоқ. Қай жақта тұрасыз? Ескелді ауданы Шұбар ауылы, Алдабергенов ауылы. Біздің Жанардың жерлесі екен. Рахмет хабарласқаныңызға. Құрмет көрермендер, қазір біздің арнамызда шағын жарнама, одан кейін әңгімемізді міндеттерде жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ауылға келін болу оңай ма? Бұл біздің сіздерге қойып отырған сауалымыз. Сұраққа қатысты қандай да бір ой пікірлеріңіз болып жатса хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 410936. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Алло, қайырлы күн. Қайырлы күн. Оңай ма дегенге жауап беріңдер. Негізі ауылға келін болу оңай емес деп ойлаймын. Тұрмысқа шыққанша осы, енді жарымды таңдағанда ауылдың жігіттерімен мүлдем сөйлеспедім. Қалалықпен сөйлестім, себебі ауылға келін болғым келмейді менің. Алдағы уақытта да енді күйеуім ауылға тұрамыз десе, мен өз қарсылығым білдіріп, барынша көндіруге тырысам. Неге сонша ауылдан қашасыз? Себебі ауылдың енді ата ауыл ғой, қаша дегенмен де, ол жақта күтім болмайды, қартаюға тез әкеледі жаңағы. Қанша дамыған енді ауылдар болғанмен бәрібір де сонымен қатар ауылдың адамдары да кішкене басқашалау болатын сияқты. Өз өзіңізді күтсеңіз, өзіңізге қарасаңыз, міне бүгінгі келіп отырған міне Назгүл апайымыз қандай? Жоқ, бәрібірден ауылға келін болғым келмейді, өйткені
бәрбір де ауыл болғаннан кейін ол жақта көп нәрсе қалып қалады. Күтпеген бөлекте қаладағыдай болмайды. Қаладағыдай бәрі қол жетімді оңай болмайды. Жақсы, хабарласқаныңызға рахмет. Шынымен де қазіргі жастар ауылға келін болудан кәдімгідей қашқақтайды екен. Енді мүмкін жалқаулық шығар, бір жағынан қорқатында шығар жаңағы сиыр сауы, үйдің түрлігі, мысалы, нан пісіреді ауылда, нан жабады. Сондай тірліктерден қорқады ма? Басты себеп сол болып отыр ма сонда? Сол шығар енді. Немесе тәрбие. Тәрбие деп ойлайды. Неге? Енді солай үйреткен шығар мүмкін. Ата-аналар, яғни ауылға келін болып түспе, тұрмысқа шықсаң тек қана қаланың жігітіне тұрмысқа шық деп айтады. Менде сондай ой қалыптасты қазір. Солай ойлаймын, себебі неге қашады ауылда? Білмеймін, қатты қиыншылық жоқ, өзім ауылымда адам болғаннан кейін. Одан кейін мынау ауылдың келіндерінің барлығы пысық деп айтуға бола ма? Олардың дараларынан мүмкін болатын шығар, иә? Жаңағы нан ере білмейтін. Ауылда енелері көмектеседі ғой, көпшінің енесі болса енелері көмектеседі. Үлгермей жатсаң көршің көмектеседі. Ауылда көмектесетін адам көп қой. Енді өмір пісіреді ғой. Иә. Басқа салса, яғни жаңағы қаланың келіндері де бір айтады ғой. Иә, жақсы бір келін болып шығатын шығар, иә? Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз. Я сіздің пікіріңіз қандай? Менің пікірім жаңа айтып отырмын ғой, әже келін болу оңай ма деп. Иә. Мысалы үшін былай қарап тұрсаңыз, менің пікір... Айта беріңіз, теледидардың дауысын басып қойып, бізбен сөйлессеңіз. Екі бала бірін бірі жақсы сүйсе. Иә. Ол баласын жақсы көрген, баласын жақсы көріп, баланы жігіттің әкесін жақсы көрмеу деген ол мүмкін емес қой. Ауылға барып тұрғанның өзі иә. Сіз үйленгенсіз, иә? Иә, мен үйленгем. Қай ауылда тұрасыз ба, қалада тұрасыз ба? Мен Сарқан қаласында тұрамын. Сарқанда, иә? Иә, иә. Сарқан келіншегіңіз, жаңағы әйеліңіз үйленетін кезде айтпады ма? Сарқанға емес, қалаға қарай жылжиық деп айтпай ма сізге? Жоқ, ондай айтпаған. Яғни ауылға келін болып түскен жақсы ғой, иә? Әрине жақсы ол. Дағы басқа бір ол танау Беларусия жақтан келіп тіл білмейтін, түк білмейтін қазақша. Солар келіп келін болып отыр. Оның бәрі өзі қызық емес пе? Иә. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Міне бүгінде ер азаматтарымыз да өздерінің пікірін білдіріп жатыр. Рахмет хабарласқандарына. Жаңа айтып жатырмыз ғой, ауылдың келіндерінің барлығы пысық па деп. Енді мен ойлаймын, кейбір барлық ауылдың әйелдері пысықтар болмайтын да шығар мүмкін. Барлығы бірдей пысық деп айтуға болмайтын шығар, иә? Енді өмір үйретеді ғой, барлығы да жұмысын жасайды ғой, енді оның жұмысын енді жасап үйренеді ғой бәрі. Енді бізде бір үйдің келіні болып отырмыз ғой, мысалы мен де арасында, құрбыларымның арасында ауылға келін болып түскен, бірақ та әлі күнге дейін мысалы нанды ашытпайды, нанды мысалы енесі ашытып береді жаңағы. Сондай енді бар ғой ондайлар. Бар ғой. Тағы бір көрерменіміздің пікірін біліп көрейік, иә? Қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Мен ата сіздерге бірге айтайын, мына көрерменге келіп отырған қонақтар бар ғой мына сіздерге. Иә. Сол кісілер что то өздері алтын келіндері ма, мен соны түсінбей отырмын. Ауылда тұра ма, өздері анық емес, ауылдың келіндері болса дұрыстап анық анық сөйлеп ауылда келін болған несі жаман? Оның бәрі жақсы деп дұрыстап анық анық сөйлемей ма? Өздері былай күбіршіктеп әрең сөйлеп отыр, мынаны естіген қаланың қыздар ауылға келін болып түсуден де өздері барғылар келмей қалатын шығар. Рахмет. Ауылда тұрғанның несі жаман? Ауылда қазір интернет бәрі бар. Қаланың елдері бір күнде күнде кафеге барып, күнде күнде неге барып жатқан жоқ шығар жаңағы. Мен нұрым.
Не, дұрыс айтады. Кафеге, мен клубтарға барып, ауылда да бар неге жасқа, ауылда қазір елдің бар интернет, а қаланың жастары да сол, кешке дейін соткада интернет отырады. Сондықтан да ауылға келін болу жаман, жақсы деп оны айтудың түк керек жоқ. Жақсы, пікіріңізге рахмет. Енді бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз мүмкін тікелей эфир болғандықтан да шығар, біраз қысылып өздерінің пікірін анық жеткізе алмайды отырған шығар, е, Назгүл апай. Енді шынымен де бұл көрермендердің де пікірі бүгінгі. Енді сіздер қалай ойлайсыздар? Ауыл келіндері бағана айтып жатыр ғой, тез қартаяды деп. Соған деген көз қарастарыңыз. Енді ол әркім өзін күтпеніне қарай шығар. Ауылда да тек жайнап тұрған келіндеріміз көп қой біздің. Ауылда да қазір енді кейбір жерлерде нанды алып келетін болды. Бәрі енді расында жаңағы айтып жатқандай бәрі енді даяр дүние болды ғой қазір. Мысалы ауылда ұтымды жақтар өте көп деп ойлаймын. Мысалы жас отбасылар үшін де, яғни жас мамандарға үй беріледі, барлығы беріледі. А қалада бұл жағы сәл қиындау, иә? Мысалы көбісі жаңағы пәтерден пәтерге көшіп жүреді. Енді ауыл енді мен айттым ғой, жаңа кең дала сияқты ғой ауыл енді. Әлгі ұшып жүрген ауылдар үшін құс сияқты. Енді ауылдың ауасы таза, тағамдары таза, енді ұтымды жағы көп қой енді ауылда. Барлық байлық ауылда деп ойлаймын өзім. Хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар? Хау. Қайырлы күн. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Мына ауылға бағаны келім қиын, анау мынау деп бағаны айтып жатыр ана адамдар. Иә. Ауыл деген жақсы. Кім айтты ауылды жаман деп? Бәрі айбат, табиғаты айбат, айбат бәрі ауылда. Кім ол жаман деп жатқан? Тез қартаяды дейді, ешкім қартайған жоқ. Менің мына әпкелерім бәрі ауылда тұрады, ешқайсы қартайған жоқ, бәрі әп әдемі. Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Мен өзім Алматы қаласынан. Жаңа енді өзіңіз хабарды көріп отырған шығарсыз. Неге қазір көп жастардың көбісі қаладан ауылға келін болып түскісі келмейді? Бұған не себеп деп ойлайсыз? Білмеймін, оны енді өздеріне байланысты ғой енді. Әке шешелерінің мысалы мына әкелері ауылда тұрмаған шығар. Білмеймін, енді өзіміз енді ауылда тұрғаннан кейін ауылдан енді көшіп келгенімізге міне бір 5 жылдай болып қалды ауылда тұрғанбыз, Қарасаз ауылында. Ауыл деген керемет, ауыл деген жақсы. Жақсы, хабарласқаныңызға рахмет. Енді мысалы 30 жылдай болды ғой ауылдыға келін болып түскеніңізге, иә? Сол кезде бірде бір ауылдың тірлігінен, күнделікті күйбең тіршіліктен шаршап, біраз қалаға кетіп қалып, тынығып келетін кездеріңіз болды ма? Барғыңыз келіп, демалғыңыз келіп? Жоқ, енді кейде қонаққа бір жаққа барасың ғой енді. Бірақ ауылды сағынып тұрасың. Бірақ енді сағынып тұрасың. Өйткені бізді ауасы қысады ғой, қаланың ауасы біз. Ауыл таза, енді ауасының бәрі таза ғой. Ауылға барсаң бір өзіңді еркін сезініп, сонда еркін, енді қалада бізді қысып тұрады енді. Не екенін білмейміз. Мен өзім қалаға көшіп келгім келмейді. Яғни қалаға келген кезде тезірек үйге, ауылға барып асығасың, иә. Тағы бір көрерменіңіз бар? Қайырлы күн. Сөйлей берейін бе? Иә, сөйлей беріңіз. Алло, саламатсыздар ма? Мен Баши ауылынан хабарласып тұр едім. Иә, тыңдап отырмыз сіздің пікіріңізді. Теледидардың дауысын басып, бізбен сөйлессеңіз. Ауылға келін болу оңай ма деген сауал қойыпсыздар. Ауылға келін болу әрине оңай. Әр қыздың өзінің ниеті болу керек, келін болам деген. Ол маңызды емес, ауылға келін бола ма жоқ, қалаға келін бола ма. Дұрыс айтады, рас. Сіз өзіңіз ауылда тұрасыз, иә? Ауылға келін болып түстіңіз. Иә, ауылдамын. Ауылда тұрамын. 17 жыл болды мен келін болғаныма. Ауылда келін болу өте оңай. Таңертең тұрып, күндегі тірлігіңді жасасаң, ауылда да сол жағдай жасалған. Қаладағыдай қазір интернет, жаңағы қазір су кіргізілген, свет өшпейді бұрынғыдай, барлық жағдай жасалған. Мына хабарласқан біздің қыздарға не айтасыз? Көбісі ауылға келін болып түскісі келмейді екен, мүмкін айтар бір кеңесіңіз бар шығар. Қазір мен жастар, өзім мұғалім болғандықтан мен жастарға айтар едім, ауылда береке бар.
ауылдан алыстамаңыздар деп туған жерге туымды тіктейді ғой. Ол қалада тұрама, қаланың қызы ауылға келсе де бәрібір оның кіндік тамыры ауылдан тараған ғой. Жақсы, рахмет пікіріңізге. 17 жыл бойы міне ауылда тұрып, ауылға келін болдың ешқандай қиындығы жоқ дейді. Яғни күнделікті тірлікке үйреніп кетеді. Иә, мүмкін ол сол қыз балаға да енесіне де байланысты үйрететін, жөн сілтей білетін. Иә, үйреніп кетеді ғой. Бүткіл мұқтылардың бәрі ауылдан шығып отыр ғой. Қазіргі әншілер, мұқты-мұқтының бәрі ауылдан шыққан ғой. Мені де таза болады деп ойлаймын өзім ауылдың адамдарын. Мен басқа біреуді айтпай қойын, өзімнің мамамды айтатын болсам, ол кісі ауылда тұрады ғой, жаңа Шұбар ауылында. Ол кісі бері қарай көшкісі келмейді қалаға. Сол жерде жұмысы бар, жоқ, керек емес, ауыл тыныш, қаладан басым ауырады. Иә, көбісінің қаладан басы ауырады. Кетсе тек қана жаңа қонақтап, солағына кетеді. Бізге Орал қаласынан хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Алло. Сәлеметсіз бе? Амасы. Мен Орал қаласы ауылды жеттірем. Аха. Так. Бізде ауылда, бәрі жаңа келін болмаймын дегенге айтамын ғой мен. Ауылда свет, газ, су, бәрі бар. Керек ма қала сияқты тұруға болады? Ол жатқа қажет. Мен просто айтып отырған не ме? Өзім елімді айтыппын. Свет, газ, су, бәрі бар. Ұстайсың ба мал ұста, жағдайың бар ма бәрі жаса. Қаладан ешқандай кем емес. Ақшаңды төлемейсің, ешқандай неге бармайсың? Жұмысың болса болады. Бәрі жақсы. Мен мына келіндерге, қыздарға айтарым. Сіздің келініңіз бар ма? Жоқ, әйімде бар, келінде бар, бәрі де бар. Бізде ауылда қалада кем емес. Барлық жағдай жасалған дейсіз ғой. Яғни ауыл барлық жағдай жасалған ғой ауылда. Иә, бар, су бар, үйдің ішінде тоғайтын бар, қондырып жағдайың бар ма бәрі жаса мысалға. Суың, газың бәрі кетті, нет бар, светі бар, сөнбейді бұрынғыдай. Жаңағы ауылдық жерде неге барсаң такси бар, бәрі бар. Ешқандай қорқатын ештеңе жоқ, мен просто айтайын деп отырғаным ғой. Келіндерге жаңағы қыздарға өзім келінде бар, қызымда бар. Иә, жақсы, хабарласқаныңызға рахмет. Міне құрметті қыздар, бағанадан бері хабар басталғалы бері хабарласып жатқан, мүмкін олар да бүгінгі хабардан бір өздерінің ой түйер. Ауылдан қашпаңыздар, ауылда барлық жағдай жасалған. Яғни қазір бірте-бірте, мүмкін шалғай жерлерде, мүмкін кейбір мысалы газ дейтіндер жоқ болуы мүмкін, бірақ бірте-бірте барлығы болады деп ойлаймыз. Иә, енді Назгүл апай, ауыл сізге не берді? Көп тәрбие берді. Енді осы ауылда жүргеннің арқасы шығар, балаларды оқыттық. Малымыз бар, жеке шаруашылығымыз бар. Енді ауыл маған көп нәрсе берді деп айта аламын енді. Жанар, бүгінгі хабардан кейін өзің ауылға көшіп кеткің келген жоқ па? Мен хабарласқан барлық көрермендеріміз бізде айтып жатыр, ауылда деген керемет деп. Егер жаңағы сондай ұсыныс түссе отбасы жағымнан, әрине ондай бізде болған. Яғни қарсы емессіз, барып тұрғыңыз келеді. Иә, жақсы, тағы бір көрерменіңіз бар екен хабарласқан. Тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен сіздерге сондай таңғалып отырмын. Ауыл деген береке. Ауылда қазір нағыз бәрі жағдай ауылда. Ауылда ет, ауылда сүт, ауылда май, ауылда нан пісірілген. Қазір бәрі қолдан жасалынады. Ешкім қазір қиналып жатқан жоқ. Далаға біз кезімізде далаға қазан жасай жабатынды. Ондай жоқ қазір. Бірақ оның өзі де қызық шығар. Ауылда тұру керек. Енді мен Қапшағайда тұрамын, бірақ жасым 60-қа келді. 60-қа келсем де мен ауылдың жағдайы дұрыс деп ойлаймын. Мына жерде тағы да менің қасымда бір келіншек отыр, ол да ауыл туралы айтқысы келіп отыр. Ал айтыңыз. Сәлеметсіз. Ауыл деген жақсы қой енді. Біздің елде далаға да нетті. Қазір бәрі условия бар. Тегі ауыл жақсы. Біздің тамағы өзінің не таза, өнімдері таза. Мына жерде не жеп жатқанын білмейсің қалада. Ол сондай да бар. Рахмет хабарласқаныңызға, пікіріңізге рахмет. Біздің бағдарламамыз аяқталып қалды. Біздің студиямызға келіп сұхбат бергендеріңізге рахмет. Құрметті қыздар, ауылдан қашпаңыздар. Ауылда өте жақсы, барлық жағдай жасалған. Ауылға келін болыңыздар.
Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.